И бәріңізге сізбен бірге мен, Бека. Біздер бүгін Майнкрафттың выживаниядан екінші бөлімді жалғастыратын боламыз. Сіздермен бір короче, мен жаңа шахтаға кіріп, мынандай железный слиток алып алдым. Так, оған 16 шелек, шелек дей берейікші енді, қазақша, орысша айтсақ, ведро ғой. Бұл не үшін десеңіздер, бұл мен мотыга жасаймын. Так, бүгін, короче, егін егем. Короче, міне, мотыга жасап алдық. Енді бізге мына ведромен су әкелу керек. Міне, қасымызда су бар екен. Ей, су берші. Суды мынау неге алмай жатыр? О, қой жүр. Алсай. А, болды, алды. Так, егінді біздер қайқа егеміз деген ой. Мына шетке егеміз ба? Давай мынаны сындырып тастайық. Сындырамыз. И бізге мынандай қазір жер керек. Так, былай, былай. Қазір осында. Короче, міне, егіннің мынандайын егіп болдық. Ойбай, жасап болдық. Так, біздер бірінші бөлімде осы бірінші этажды салған болғанбыз. Так, мынау кухня. Енді мод жоқ. Енді негізі модты өткізе аламын. Осы модтан видео шығарайын ба, достар? Так, модтан видео шықсын десеңіздер, каналға тіркеліп, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Так, мынаны давай мына жаққа қоя тұрайық. Бүйтіп, бүйтіп. Енді мынаны мына жаққа. Мына жаққа керек емес, иә. Ай, бізге давай, бізге қазір ұйықтап тұрайық. Уже кеш болып жатыр ғой. А, достар, сіздерге бір бәле айтайын ба? Жаңа мына сумен, шелекпен суды алып жаттым ғой. Алынбайды деп жатырмын. Бұлар мына жақта толып тұр ғой. Ё-моё дегенсің ғой. Біздің қарнымыз аш. Екі қарбыз жеп аламыз. Так, и алма жеп алайық, алма. Яблоко. Мына бір ақ қарбызды жеп алайық. Беріп тұр екен. Так, уже кеш болып жатыр. Ұйықтап алайық. А, сосын менде андай мынандай шынайы өмірде люстра ғой. Люстра не, и меніңше мынандай бар да менде. Ой, ой, не істеп кеттім? О, тез тез сынады екен, иә. Кайф. Бүйтіп, и мына жаққа рычагты толтырып алғансың ғой. Вот, міне, өйстіп жарық қылып қоясың да, күшті. Так, осындай қызық, міне. Хоп, хоп. Так, кеттік, жай бұны түнде жағамыз. Бізге енді мынандай егіннің мүйесі керек. Бізде сондай бар еді ше. Ол сундукта шығар. Мен үйге уже қанша рет кірдім. Вот, я айттым ғой. Давай мынаны мына жаққа салып тастайықшы. Ой, мынау тұра берсін. Мынаны, мынау, мынау. Давай бұларды алып жүрейік. Факел. Қалсын мына жаққа. Так, бүйтіп аламыз. Бізде үшеу бар. Бұл, конечно, аз-ақ. Опана, мына жақта торып жатыр ғой, кеттік сол жаққа. Мына жақта қойлар көбейіп кеткен ғой. Бүйтіп, бүйтіп, жай жүре берсін, кейін өлтіреміз. Давай, осындайлардан, ой, осындайлардан шығуы мүмкін. А, міне шықты ғой біреуі. О, шықты. Мен жаңағы егінді дәу, үлкен қылдым. Неге десеңіздер, бізге тамақ керек. Сосын үлкен қылдым. Ана жақтағы қарбыз, алмалар бітіп қалса, осыларды несіп отырамыз қазір. Бұларды сындырып болайық. Короче, бізде 13 бар. 13-еу бар дей берейік. Так, мына жақта бар екен, сындырып, сындырып кетейік. А, шықты ма, білмеймін. Бізде бірінші су құйып алуымыз керек. До конца болмайды ғой, до конца. Бүйтіп суды, короче, суды бесконечный қылайық та. Так, мынаған алдық, мынаған алдық, мынаған алдық. Суды бесконечный қылсақ, күшті да. Так, былай. Мә, сәл-ақ қалды бесконечный болуға. И тексеріп көруіміз керек, точно бесконечный бола ма, болмай ма. Так, ал көрейік кәне. Иә, бесконечный. Так, мына жақта да сулар бар ғой. Мына бостарды мына жаққа қоя берейін. Сосын барып оларға су құйып аламыз. Бүйтіп мынаға, мына жаққа бесконечный су болуға сәл-ақ қалды, иә. Все, бесконечный судың уже екінші дайын. Мына жаққа и мыналарды мына жаққа қоямыз. Бүйтіп, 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 бүйтіп қойып аламыз. Бүйтіп қоямыз. Бүйтіп қойып аламыз. Так, бүйтіп, ё-моё. Ой, ой, суға түсіп кеттім. Так, бүйтіп болды ғой, иә, бесконечный, иә. Бізде, конечно, енді бүйтіп, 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 біреу, екеу, үшеу, бүйтіп, бүйтіп, түс, түс шығамыз. Біреу, екеу, үшеу, біреу, екеу, үшеу, біреу, екеу, үшеу, біреу, екеу, үшеу, біреу, екеу, біреу, екеу, біреу, екеу, біреу, екеу. Вот, так, енді қарағандарына жетпей қалды. Так. Давай бүйтейік та, так. Мына бос жердерді мына жаққа қояйын. Ё-моё, уже суымды толып жатыр ғой. Бүйтіп, мынаны да салып тастайын. Так, бізге қазір не керек? Бізге мынау керек. И мына 21, не керек? Кость, кость деп. Сүйек та, короче. И бізге алма керек. Алма мына жақта. Так, примерно бүйтіп, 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 бүйтіп. Осы төртеу жетеді деген ойдамын енді атқа. Бірінші жетеді деген емес, бірінші тауып алайықшы ат. Қайдағы бір ит па тауып алайыншы, ит. Таба алмай жүрмін ше. Осы бірінші бөлімде де іздеді, иә, достар, бірақ таба алмады. Короче, атты да, итті де таба алмадым. Түн болып жатыр. Ой, менде мынандай әйнектер бар еді. Оны екінші этажға қойып шығамыз. Екінші этажды видеоға түсірмедім, достар. Так, енді полностью жетсек, кайф. Бүйтіп. Ё-моё. Қылық. Анау кетіп қалды. Мына жақтан қараңғы болады, иә. Бізде не жоқ екен. Факел да жоқ қой. Қазір жарық болуы мүмкін. Қалай десеңіздер, қазір көрсетемін. Так, уже екінші рет, ё-моё. Дұрыстап қоя алмаймын ба, немене? Мына екеуі терезе. По-любому жетпей қалады ау. Жете ма? А, жетеді екен. А, жетеді екен. Жетеді екен. Так. Мына екеуі жетпей қалған еді. Міне, мынаны қосам. Ей. Ей. Мынау не болып жатыр? Өзі? Мынаны жақсам қараңғы. Короче, Майнкрафт қуып жатыр ма сондай. Жарайды, ұйықтай берейік. Монстр жүр дейді. Монстр жүр. Ош. Ё-моё, шошып кеттім. Себебі жаңа көрінімі Эндер Дракон, ой, Эндермен келді. Шошыменше енді мына жақтың бәрін жарық қылып шығамын. Анау үйге кірмеу керек, жақындамау керек. Так, мына жаққа, ё-моё, Эндермен қоя салшы. Көзіне қарамау керек. Көзіне қарасаң болдың, біттің ғой. Қарамау керек. Мә, маған өзі қарап отыр ғой. Мен қарамауға тырысып жатырмын әйтеуір. Так, көшейін десем, мына үй дегенді дәу үйде тастап кете береміз ғой, типа. Мына жақтан қаншама ыстық шығады. Так, Эндермен кетіп бара жатыр. Кете берсін. Оппана, біздің егіндер өсіп қалыпты, иә. Спам жасап кетсе ғой. Так. Короче, достар, бізде осымен видеоны бітірейік. Сіздермен болған мен Бека, пока, чао.